Енді сіз құжатты сіз алып отырсыз ғой. Қазақстан полициясының капитаны. Құжат оны күші де оны біз алған жоқпыз оны. Енді құжат сіздің қолыңызда тұр ғой. Құжат менің қолымда жүрсін. Енді қашан бересіз оны? Күші де тұр, ала беріңіз. Болды. Құжатымды. Алло. Елшіліктің қызметкерімін деп айтты, бірақ аты жөнін айтқан жоқ. Мен екі рет сұрадым, бірақ аты жөнін айтқан жоқ. Ол айтты, сіз аккредитация алуыңыз керексіз. Сайлаудан мақала жазу үшін, жаңалықтар тарату үшін. Ал бірақ менде аккредитация болған жоқ. Жарайды, онда ресми ақпарат беріңіз дедім. Бірақ ол ресми ақпарат беруден бас тартты мүлдем. Содан кейін мен оны түсіре бастап едім. Бірден елшіліктің өкілі мен полициялар келіп, жаныма келіп, видеоны өшіруді талап етті. Содан кейін мен видеоны өшіріп тастадым. Содан кейін елшіліктің территориясынан шығып, алыстан дәл осы мына жерге келдім. Осы жерден түсіре бастап едім. Бір жарты минуттық видео түсірдім. Одан кейін кетіп бара жатыр едім. Мына жақтан полиция өкілі ұстап алды. Тағы да видеоны жоюды талап етті. Мен видеоны жоюдан бас тарттым. Содан кейін олар менің аккредитациялық карточкамды алып алды. Жоқ, мына консульствоның представительдері, жұмысшылары, қызметкерлері. Немен шақырған? Аха, сіздердің үстілеріңізден арыз жазбақшы. Видео съемка жасадыңыз, дұрыс па? Иә, біз тікелей эфирде береміз. Мен журналистім, оператор тұрқасын. Аха, түсінікті. Осы бойынша сіз қағаз жүзінде, жазбаша түрде түсініктеме жазып берсеңіз бізге.